Ұлттық экономика министрлігінің жыл басында берген статистикасына сәйкес, биыл жоғары сұрыпты ұн бағасы 24%-ке көтеріліп, 163 теңгеден 200 теңгеге дейін бірақ шыққан еді. Жазда тағы 15 теңге қосылған. Осы теріс динамика әзір тежелмейтін секілді. Айталық ақмолалық диқандар биыл астықтың аз шыққан алға тартып, баға тағы да көтеріле деген күдігін айтып отыр. Бұл аймақта гектарына небәрі 10-11 центнер өнім алынады деген болжам бар. Әріптесім Дамир Берікұлы жалғастырсын. Атбасар аудандағы бұл шаруашылық биыл 16 мың гектар жерге бидай сеуіпті. Астық қазір пісіп дайын тұр. Бұйыртса егінге жақында орақ түседі. Тиімді технологияларды қолданудың арқасында серіктестік осы жылы ауа райының қолайсыз болуына қарамастан өте сапалы өнім алудан үмітті. Биыл сапалы бидай аламыз деп жоспарлап отырмыз. Себебі өнімнің қамырлығы өте жақсы. Ал бұл ұн өндіруге таптырмайтын шикізат. Бағасы да сәл қымбаттау болады. Бидай бағасының қымбаттағаны нәсібін жерден тауып отырған шаруалар үшін жақсы әрине. Одан өндірілетін ұн мен нанның тұтынушысы қарапайым халық үшін оңай емес. Мәселен, ұлттық экономика министрлігінің жыл басында берген статистикасына сәйкес, биыл жоғары сұрыпты ұн бағасы 24%-ке көтеріліп, 163 теңгеден 200 теңгеге бара шыққан. Ал жазда тағы 15 теңге қосылды. Вы понимаете, производительные затраты на производство. Сіз түсінесіз бе, өндірістегі шығындар өте көп. Коммуналдық төлемдер, салық, жұмысшылардың жалақысы. Осының бәрі ұн бағасына тікелей әсер етеді. Одан қалды бидайдың көлемі мен сапасы да ұнның өзіндік құнын қалыптастыруға септігін тигізеді. Ал биыл нақты қаншаға қымбаттайтыны егін толық жиналып болған соң белгілі болады. Ұнның бағасы көтерілсе, нан да қымбаттайды. Қазірдің өзінде ел бойынша асатасының 100 теңгеден кемі жоқ. Ал ұн мен ұн өнімдерінің нарығына қатысты жаңа өзгерістер биылғы егін орағы аяқталып, асықтың бәрі қамбаға құйылған соң белгілі болмақ. Себебі оның өзі осы жылы оңай болмайтын түрі бар. Өйткені аграрлы аймақтарда күн ара жауын. Бір ғана Ақмола облысы диқандарының алдында 4,5 миллион гектарға жуық жердің дәнін жинау міндеті тұр. Ал шаруалар болса жиын терімге енді ғана кірісті. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24.